Бүгін парламент сенатының жалпы отырысында палата депутаттары жалақыны қорғау конвенциясын ратификациялау туралы заңды қабылдады. Бұдан былай біздің ел жалақыны уақытылы және жүйелі төлеуге, оны шектен тыс ұстап қалулардан, кәсіпорын банкрот болған немесе таратылған жағдайдың өзінде жұмысшыға тиесілі еңбекақысын төлеуге міндеттеледі. Бұл осы конвенцияны түзген халықаралық еңбек ұйымының талаптары. Мұнан бөлек, бұл конвенция айлық орнына жұмысшыларға картоп, капуста бергіштердің жолын қияды. Ондайлар ендігіде әкімшілік жауапкершілікке немесе қылмыстық жазаға тартылуы мүмкін. Бұл құжаттың қазақ еңбеккерлері үшін тағы бір ұтымды тұсы. Күні кешеге дейін қайсы бір компаниялар жұмыстары бірдей болса да шетелдік мамандарға артығырақ төлейтіні әдеті бар еді. Конвенция жұмыскерлерді алалаудың осы бір түріне тыйым салады. Еңбек заңнамасында көрсетілген, егер де бірдей еңбек болатын болса, ондаған бірдей еңбек ақы төленуі керек деп. Енді қазіргі қылмыстық кодекс пен административтік кодекске біз сол жұмыс берушілердің жауапкершілігін көтеру үшін осы мәселені қойдық. Егер де бір екі рет қайтарылатын болса, административтік кодексте 20 айлық есептік көрсеткіштен ең төменгісі 100-ге дейін, ал екінші рет қайталанса 2 еселі рет, ал енді оған қылмыстық кодексте болатын болса 4 айға дейін сол еңбек кодексін бұзған азаматты қоғамдық жұмысқа жіберіледі. Ол басшы болсын, немесе жаңа адвокаттың басшысын, яки болмаса бір жылдың көлемінде осы жұмысты атқармайтындай.